Саламатсыздарма. Келесі ғылыми институтта ақпараттандыру мен компьютерлендіру пәні бойынша үшінші тақырып. Өткендегі тақырып бойынша, бірақ келесі басқа сұрақ қарастырамыз. Тақырып бұл электронды білім беру бағдарламалары мен ресурстарының негізгі мен өзгешілігі. Өткен тақырыпта біз қарастырғанымыз білім беру ресурстары болды. Және бүгінгі сұрағымыз 5 мазмұндық блок, және әрбір блок бірнеше модульдері. Әр қайсын осыны біз қазір қарастырып өтеміз. Курстың мазмұны төмендегіде 5 мазмұндық блокты қамтиды, және әрбір блок бірнеше модульден тұрады. Мұғалімнің кәсіби іс-әрекетіндегі кәсіби білім беру ресурстары. Бұл блок 6 модульден тұрады. Білім беру жүйесіндегі электрондық білім беру ресурстары. Біріншісі. Екінші. Білім беру жүйесіндегі электрондық білім беру ресурстарын пайдаланудың мақсаттары мен міндеттері. Үшінші. Электрондық білім беру ресурстарының типологиясы. Төртінші. Білім берудің әртүрлі деңгейде электрондық білім беру ресурстарының қолданудың ерекшеліктері. Бесінші блок – электрондық білім беру ресурстарына негізделген дидактикалық оқыту модельдері. Және алтыншы блок – электрондық білім беру ресурстарын талдау және сараптау әдістері. Осы аталған блокты оқытудың мақсаты білім беруді ақпараттандырудың қазіргі жағдайында мұғалімнің кәсіби іс-әрекетіне электрондық білім беру ресурстарын пайдаланудың теориялық негіздерін қарастыру болып табылады. Бұл бөлімде студенттер электрондық білім беру ресурстарының түрлерімен, олардың дидактикалық тиімділігін бағалау, талдау әдістерімен танысады. Сондай-ақ жеке тұлғаға бағдарланған оқытуды, оқытудың ақпараттық және ақпараттық әрекеттік моделді, оқушылардың танымдық әрекетінің белсенділігін арттыруды, оқушылардың оқытудағы жетістігін бақылау және бағалауды жүзеге асырудағы электрондық білім беру ресурстарын пайдаланудың мүмкіндіктерімен танысады. Келесі блок – мультимедиа құралдары мен электрондық білім беру ресурстарын жасаудың теориялық негіздеріне арналады. Мұнда 4 негізгі модуль қарастырылады. Бірінші модуліміз. Мультимедия технологиясының негізгі түсініктері. Екінші модуль. Білім берудегі мультимедия технологиялары. Үшіншісі. Электрондық білім беру ресурстарын жобалау және оны жасау кезеңдер. Және төртіншісі. Электрондық білім беру ресурстарын жасауға арналған қазіргі инструменталдық программалық құрылдар. Бұл бөлімді оқытудың негізгі мақсаты мультимедиа технологияларының теориялық және ақпараттық негіздерін қарастыру, оқыту процесінде мультимедиа технологияларын пайдаланудың ерекшеліктері, сондай-ақ электрондық білім беру ресурстарын жасауға арналған қазіргі тәсілдер мен программалық құралдарымен танысу болып табылады. Үшінші блок – электрондық білім беру ресурстарының медиа компоненттерін жасауға арналады. Мұнда 4 негізгі модуль қарастырылады. Біріншісі – мәтіндік ақпаратты құру және өңдеу технологиялары. Екіншісі – графикалы ақпаратты құру және өңдеу технологиялары. Үшіншісі – аудио және видео ақпараттарды құру және өңдеу технологиялары. Төртіншісі – макромедиа флеш ортасында анимация құру және оны өңдеу, стандартты құралдарды көмегімен сурет салу, анимация түрлері, уақыт шкаласы, маска, қабаттарды басқару, күрделі анимациялар жасау. Бұл бөлімнің мақсаты – студенттердің мәтіндік, графикалық, дыбыстық, видео, ақпараттық файлдар құру, өңдеуге арналған мультимедиа технологияларымен жұмыс істеу, дағдылары мен іскерліктерін
қалыптастыру табылады. Сонымен қатар, мұнда студенттер басқа да программалық құралдардың жұмысымен танысады және олар макромедиа флеш форматымен байланыстыруды үйренеді. Келесі 5-ші блок оқу процесінде электрондық білім беру ресурстарын пайдаланудың әдістемелік аспектілеріне арналады. Бұл блок 2 модульден тұрады. Оқу процесінде электрондық білім беру ресурстарын пайдалану әдістемесін жасау. Екіншісі модулі электрондық білім беру ресурстарын іріктеу және сапасын бағалау әрекетіне сараптама талдау. Бұл блоктың мақсаты электрондық білім беру ресурстарын пайдалануға негізделген оқытуды ұйымдастыру туралы білімдер жүйесін қалыптастыру. Ақпараттық коммуникациялық технология құралдарын пайдалануға негізделген оқытуды жоспарлау, сүйемелдеу, шығармашылық тұрғыдан ұйымдастыру, кәсіби іс-әрекетте электрондық білім беру ресурстары кешенінің кәсіби іс-әрекетте қолданудың педагогикалық тәжірибелерін меңгерту. Сонымен қатар практикалық сабақтарды студенттер әртүрлі электрондық оқу басылымдарын пайдалануды мазмұны мен мүмкіндіктерін талдап, оларды іріктейді және олардың дидактикалық тиімділігін анықталған критерийлер бойынша бағаланады. Қорыта келгенде, ұсынылып отырған электрондық білім беру ресурстарын құру және пайдалану технологиясы атты курсты оқыту нәтижесінде студенттер электрондық білім беру ресурстарын әдістемелік тұрғыдан сауатты іріктеу, пайдалана білу және қазіргі уақыт талабына сай оқушылар мен педагогтарды қанағаттандыратын өздерінің төл программалық өнімдерін құра білу іскерліктер мен дағдыларды меңгереді. Және сіздерге ұсынып отырған әдебиет осы әдебиет шығарылып отырады әр лекция бойынша. Және осы дәрісіміздің соңында бақылау сұрақтары. Екі сұрақтан тұрады. Бұл жерде енді бірінші блок неше модульден тұрады дейміз. Және екінші блок қалай аталады. Сонымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.